Сәлеметсіздер ме, балалар! Қазақ тілінің сабағын бастайық. Сабақтың тақырыбы: «Сен мектепке немен барасың?» На чем ты поедешь в школу? Тыңда, қайтала. Слушай и повторяй. Мен мектепке барамын. Я пойду в школу. Мен жаяу барамын. Я пойду пешком. Мен жаяу барамын. Мен мектепке барамын. Я поеду в школу. Мен автобуспен барамын. Я поеду на автобусе. Мен автобуспен барамын. Ребята, обратите внимание, что слово «автобус» и на казахском языке остается также. Екінші тапсырма. Боя, раскрасьте. Үшінші тапсырма. Тыңда, қайтала. Третье задание. Слушай и повторяй. Мен машинамен барамын. Я поеду на машине. Мен машинамен барамын. Мен жаяу барамын. Я пойду пешком. Мен жаяу барамын. Мен автобуспен барамын. Я поеду на автобусе. Мен автобуспен барамын. Төртінші тапсырма. Сұраққа жауап бер. Ответьте на вопрос. Суретін сал. Нарисуйте картинку. Сен мектепке немен барасың? На чем ты пойдешь в школу? Мен жаяу барамын. Я пойду пешком. Мен автобуспен барамын. Я поеду на автобусе. Мен машинамен барамын. Я поеду на машине. Бесінші тапсырма. Бастыр, сыз. Пятое задание. Обведите фигуры и начертите их. Осымен сабақ аяқталды. Рахмет, сау болыңыздар, балалар.